17 қаңтар күні облыстық ауруханаға түскен науқастың өзі де сәбиі де дін аман. Айта кетейік, әйел азамат жүктіліктің 38-ші аптасында жедел аппендициттің асқынған түрімен санитарлық авиациямен жеткізілген болатын. Қазір науқасқа керек ем-дом жасалынып жатыр, жағдайы бір қалыпта. Тақырыпты тілші жалғастырады. Жансая Дүйсенованың екінші сәбиін кесіртілігімен алуға тура келді. Шардаралық тұрғын жүктіліктің 38-ші аптасында өзінің соқыршек болғанын білген. Жалпы жедел соқыршек перитониттің пайдалы болуының ең жиі даму себебі. Әсіресе жүкті әйелдерде кең тараған хирургиялық түрі. Жедел соқыршек ана мен ұрықтың өміріне қауіпті. Медициналық талаптарға сай облыстық аурухана дәрігерлерінің жедел әрекетінің арқасында науқасқа дер кезінде ота жасалып, медициналық көмек көрсетілген. Басында айтуға уақыт деп жата бергем. Күшей бастан ақтып, туатын шарымды ойлағамды, туағым пісе берсін деп ойлағам. Кейін сосын құса бастан айтып, скоры шақырып, соқыршегін анықтап, жеткілікпен алып кетті мен. Ауыр қалды осыға жеткізді. Бәрі жақсы, дұрыс болды байқа келіп. Науқасты операция алдында жалпы барлық мамандар бірге көріп, консилиум жасап, сол операция алды дайындықтан кейін операция алынды. Операция екі дәрігерлік бригадан барылды, бірінші бір бригада хирургтар, екінші бригада жаңа гинекологтар, өйткені науқас жаңағыдай үлкен сроктағы жүкті болғандықтан операция іші лапаротомия, бір мезгілде жаңа соқыршек алынды, іштегі іріңді жуып шайынып, ішектері дренаж қойылды және жатырды кесіліп жасалып, іштегі бала алынды. Өмірге келген нәресте қыз бала, қазір ол нәресте өз Шардара ауданында, қазір сонда дәрігерлердің бақылауында. Ал науқастың қазір жалпы жағдайы жақсы, науқас отадан кейін реанимация бөлімінде бір 5-6 күндей шамасында жатты, кейін осы екінші хирургия бөліміне ауыстырып, қазір науқас өздерін көргендей жағдайы жақсы, жарасын бәрі жазылды, науқас осы жақын арада үйіне қайтарылуға дайындалды. Сәбидің жағдайы бір қалыпты. 2-8 келі болып туған сәби қазір Шардарада дәрігерлердің бақылауында. Жүктілік кезінде пайда болған соқыршектің бұл түріне ота жасау өте қиын дейді дәрігерлер. Ал жансаяның келешекте баласы үйіне еш кедергі жоқ дейді сала мамандары. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.